Еліміздің қаржы нарығында теңгеге шаққандағы ақш долларының бағамы енді өзгермей, осы деңгейде сақталуы мүмкін. Ұлттық банк таратқан ақпарат бойынша доллар бағамы 5-6 қыркүйек күндері тұрақталған. Алматының ақша айырбастау пункттерінде доллар 337 теңгеден сатылуда. Ұлттық банк болжам бойынша теңге тұрақтылығына әсер ететін екі фактор бар. Егер мұнай бағасы барреліне 50 доллардан арзандап, ресей валютасы 1 долларға 59-60 рубльден қымбаттаса, теңге бағамы өзгеруі мүмкін. Оған қоса теңге мен рубль қатынасы тең емес екен. Қаржы реттеуші алдағы уақытта рубль бағамына да өзгеріс енгізуге ниетті.